Сәлеметсіздер ме оқушылар? Математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 11 санының құрамы деп аталады. Бүгінгі сабақта сіздер бір таңбалы және екі таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы ауызша қосуды, азайтуды, бір таңбалы сандардың 11 санын құрауды үйренесіздер. Енді балалар, дәптерімізді ашып, бүгінгі күннің жадын жазайық. 11 қыркүйек, 32 және 33 сандарын көркем әдемі етіп жазамыз дәптерге. 32 санында неше ондық, неше бірлік бар? 3 ондық, 2 бірлік бар. 33 санында ше? 3 ондық, 3 бірлік бар. Жарайсыздар балалар. Енді тақтаға назар аударайық. 11 санының құрамын анықтайықшы балалар. 9 бен 2-дің қосындысы 11. 8 бен 3, яғни 8-ге 3-ті қосқанда 11, немесе 3-ге 8-ті қосқанда 11. 7-ге 4-ті қосқанда 11, немесе 4-ге 7-ні қосқанда 11. 6 мен 5-тің қосындысы 11, немесе 5 пен 6-ның қосындысы 11. Жарайсыздар балалар, міне 11 санының құрамын есіңізге түсірдік. Енді оқулықтағы 20-шы беттегі бірінші тапсырмаға назар аударайық. Талқыла. Мозаикада 2 түсті бөлшектер бар. Нұрлан бұйым құрастыру үшін бір түстен 9 бөлшек, ал екінші түстен 2 бөлшек алуы тиіс. Бұйым құрастыру үшін ол барлығы неше бөлшек қолданады? Бөлшектерді қалай есептегеніңді түсіндір. Бөлшектердің суретін көріп тұрсыздар балалар. Бір түстен, яғни көк түстен 9 бар, сары түстен 2 бар. Сандық сәулеге назар аударамыз. Яғни 9-ға 2-ні қосу үшін біз не істейміз балалар? Тағы да екінші қосылышты жіктейміз, яғни бірінші амал толық ондыққа жету керек. 9-ға нешені қосқанда 10 болады? 1-ді қосқанда. Жарайсыздар. Ендеше екінші қосылыш 1, 2-ні 1 мен 1-дің қосындысы ретінде жіктейміз. Назар аударыңыздар тақтаға. Бірінші 9-ға 1-ді қосамыз 10, 10-ға 1-ді қосамыз 11 болады. Яғни қосындының мәні 11-ге тең болды. Біз тиімді тәсіл жіктеу тәсілі арқылы шығардық. Енді балалар, қосуға кері амал ол азайту амалы. Шыққан қосындының мәнінен екінші қосылышты азайтамыз. Қосындының мәні 11, 11-ден 2-ні азайтамыз. Ол үшін біз 11-ден нешені азайтқанда 10 болады? Дұрыс айтасыздар, 1-ді азайтқанда. Ендеше 2-ні 1 мен 1-дің қосындысы ретінде жіктейміз. 11-ден 1-ді азайтамыз бірінші, 10-ға толтырдық міне. Енді 10-нан қалған екінші жіктелген сан ол 1. 11-ден 1-ді азайтамыз. Мәні 9. Бұл жерден шығатын қорытынды балалар. Қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтқанда бірінші қосылғыш шығады. Қосындының мәнінен енді бірінші қосылғышты азайтсақ, онда екінші қосылғыш шығады. Жарайсыздар балалар, дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Келесі тағы да түсіндіру мақсатында балалар, осы бірінші тапсырмадағы үлгінің астындағы мысалды оқып тұрмын мен. 8 бен 3-тің қосындысын табу үшін не істейміз балалар? Бірінші қосылғышты жазамыз, одан кейін 3 саны екінші қосылғыш, оны жіктейміз. Жіктеу үшін 8-ге нешені қосқанда 10 болады? Дұрыс айтасыз, 2, яғни 3-ті 2 мен 1 деп жіктейміз. 8-ге 2-ні қосамыз, және 1-ді қосамыз. Мәні 11 болады. Енді 11-ден 3-ті азайту үшін тиімді тәсілін таңдаймыз тағы да. 11-ден нешені азайтқанда 10 болады? 1, яғни 3-ті 1 мен 2 деп аламыз. Жіктейміз. 11-ден 1-ді азайтамыз, одан шыққан 10-нан тағы да 2-ні азайтамыз. Мәні 8 болды. Міне балалар, осылай тиімді тәсілмен есептеуді өз беттеріңізбен үйренгендеріңіз дұрыс. Ендеше балалар, оқулықтағы 20-шы беттегі бірінші тапсырманың үлгі деген нұсқасы тұр ғой, сондағы өзіңе ұнаған 2 өрнекті дәптеріңе есептеп шығар. Келесі 21-шы беттегі екінші тапсырма есепте. Яғни бұл жерде өлшем бірліктермен өрнек берілген. 7 см мен 4 см мәні қанша болады? Тиімді тәсілмен өзің есептеп көр.
Бірден мәнін жазыңыздар, бірақ дәптерге жазамыз. Енді номері 3-ші есепке қарайық. Есеп: мозаика жиынтығынан 20 бөлшекті алғанда, онда тағы 30 бөлшек қалды. Жиынтықта барлығы неше бөлшек болған? Бұл есепті шығару үшін балалар, міне мына нұсқаға қараймыз. Не белгілі? Тірек сөз тауып аламыз. Алды дейді. Неше бөлшекті алды? 20 бөлшекті. Сол алғаннан қалғаны нешеу дейді? 30 дейді. Бізден есепте нені сұрайды? Жиынтықта барлығы неше бөлшек болғанын, яғни барлығын сұрайды. Жарты үшбұрышпен белгілейміз да белгісіз дейміз. Шешуін табу үшін, барлығын табу үшін не істейтін едік? Қандай амал қолданамыз? Қосу амалын қолданамыз. Ендеше 20 мен 30-дың қосындысы 50 болады. Жауабын жазу үшін сұраққа қараймыз. Сұрақ қай жерде тұр? Барлығында тұр. Барлығы 50 бөлшек. Дәптерімізге түсініп жазып аламыз. Енді осы есептің әсін қарайық. Жиынтықта 100 бөлшек бар. Өрнекті құрастырғаннан кейін 40 бөлшек қалды. Өрнекті құрастыру үшін неше бөлшек пайдаланылды? Есепті қараймыз. Не белгілі? 100 бөлшек бар екен, яғни барлығы белгілі. Барлығы 100 бөлшек. Одан кейін не белгілі? Құрастырғаннан кейін қалғаны белгілі, яғни пайдаланғаны белгілі, иә? Қалғаны белгілі. Қалғаны ол 40. Нені сұрайды? Пайдаланылған қанша екенін сұрайды. Бізде барлығы белгілі болғаннан кейін және бір қалғаны белгілі, бұл жерде пайдаланғанын табу үшін барлығынан қалғанын азайтамыз. Есептік шешуін және жауабын өзің тап. Б нұсқасын қарайықшы балалар. Арман 7 қызыл және 4-еуі одан артық жасыл түсті бөлшектен өрнек құрастырды. Арман өрнек құрастыру үшін неше жасыл бөлшек пайдаланды? Бұл нұсқасын өзіміз шығарып көрейік сурет бойынша балалар. Не белгілі? Қызыл бөлшек белгілі. Нешеу? 7. Не белгілі? Тағы не белгілі? Жасыл түсті белгісіз, бірақ одан 4-еу артық. Бірақ одан, яғни стрелканы жасылдан қызылға қарай жүргіземіз. Және 4-еу артық. Жасылды табамыз. Не істейміз балалар? Дұрыс айтасыздар. 7 мен 4-тің қосындысын табамыз. Сонда жасыл бөлшек шығады. Өздеріңіз есептеп шығарыңыздар. Келесі 4-ші тапсырманы қарайық. Түсіндіре отырып салыстыр. Яғни өрнектерді салыстырасыздар бұл жерде. Қай жағы артық, қай жағы кем екенін табасыздар. Өз беттеріңізбен орындап көріңіздер. Міне балалар, біз бүгін 11 санына байланысты қосу мен азайтуды, қалай қосу, азайту тәсілдерін үйрендік. Ендеше балалар, дәптерлеріңізге барлық есептерді жазып, маған жүктеуді ұмытпаңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды.